Жыл басынан бері халыққа 5 миллионға жуық мемлекеттік қызмет көрсетілген. Бұл көрсеткіш жыл санап артып келеді. Биыл шағым саны да азайған. Департамент шанс қоғамды қормен бірлесіп, мүмкіндігі шектеулі жандарды қызметті электронды түрде алу дағдыларына оқытты. Бүгінде мемлекеттік қызметшілердің сапалы құрамы жақсарыпты. За последние три года устойчиво снижается. Мемлекеттік қызметкерлердің 88% жоғарғы білімді, 17%-нің бірнеше дипломы бар білікті маман. Соңғы 3 жылда жүйеден босатылған адамдардың саны азайды. Мемлекеттік қызметке алғаш рет 420 адам қабылданды. 2232 азамат заңнамалық сауаттылығы бойынша тестілеуден өтіп 48% шекті бал жинаған. Жергілікті атқарушы органдар қызметшілерінің 80,1% жоғары лауазымдарға тағайындалды. Биыл әдеп жөніндегі кеңесте 44 сұрақ қаралып, 15 адам тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Сондай-ақ мемлекеттік қызметшінің сыйлық алуына қатысты бір жағдай тіркелген. Сый табыстаған адамға 200 айлық есептік көрсеткіш көлемінде әкімшілік айыппұл салынған. Осы ретте департамент жетекшісінің орынбасары заңға енгізілген соңғы өзгерістерге тоқталып өтті. Ранее гражданским кодексом запрещалось. Егер бұрын Қазақстан Республикасының азаматтық кодексіне сәйкес құны 10 айлық есептік көрсеткіштен асатын сыйлықтарда сыйға тартуға тыйым салынған болса, қазіргі заң бойынша мемлекеттік қызметкерлерге және сыбайлас жемқорлыққа қарсы шектеулерді қабылдаған өзге де тұлғаларға беруге рұқсат етілген сыйлықтардың шекті құны жойылды. Мұндай сыйлықтар 7 күн ішінде облыстық мемлекеттік мүлік және жекешелендіру жөніндегі департаментіне жіберілуі тиіс. Мемлекеттік қызметші тек отбасылық салтанатты іс-шаралар аясында ғана жақындарынан сыйлық алуына болады. Сондай-ақ мемлекеттік лауазымға үміткер ұйымның басшылығына сол жерде жұмыс істейтін жақын туыстарымен жұбайы туралы жазбаша түрде хабарлауға міндетті. Мақсат мемлекеттік қызметкерлердің жақындарымен бірлесіп жұмыс істеуіне жол бермеу. Осылайша департамент өкілі алдағы уақытта да адал және сапалы қызмет көрсететіндіктерін жеткізді. Айгүл Мырзағалиқызы, Василий Вережников, Абай Төлеген, Көкше ақпарат.